Қаңтар оқиғасы бойынша тергеліп жатқан Әділет Ақыт тергеу изоляторында өз-өзіне шеге тығып алды. Бұл туралы Улус Медиа хабарлады. Әділет Ақыт өз іс-әрекеттерін тергеудің әділетсіз өтуімен жала жабылғандығы үшін ашынып жасадым дейді. 03.05.2023 жылы сағат 02:30 уақыт шамасында РГУ номер 67 мекемесінің номер 14 камерасында өзімнің ішіме шеге тығып қол жұмсадым. Себебі 2022 жылы қаңтар оқиғасында ЖТТ тобында басталған маған қатысты қылмыстық іс бойынша прокурор Сүттебаев, Наурызбаев, тергеуші Сыздықов, Сапар Қуаныш істерді жала жауып күдікті ретінде таныған үшін қамалып отқаным бойынша осындай іс-әрекетке барып отырмын. Осы жөнінде шара қолдауыңызды сұраймын. Сонымен қатар РГУ номер 67 мекемесінің қызметкерлеріне арыз талабым жоқ делінген айыпталушының арызында. Әділет Ақытқа қылмыстық кодекстің 272 баптың 1 тармағы, 188 баптың 1-3 тармақтары бойынша айып тағылған болатын.